Аймақта есептегі элемент жедел профилактикалық іс-шарасы өтіп жатыр. Тәртіп сақшылары ішкі істер органдардың есебінде тұратын. Оның ішінде өтелмеген және алынбаған соттылығы бар азаматтардың үй-жайларын тексерді. Мақсат олардың қайта қылмыс жасамауын қадағалау. Бұрын сотты болғандарды тәртіпке шақыру. Мұндай әкімшілік қадағалау жұмыстары түрлі бұзушылықтар жасап, сотпен белгіленген міндеттерді орындамағандарға жүргізіледі. Бұл жолы полицейлер заң аясында бекітілген шектеулерді бұзып, үнемі жанжал шығаруға дайын тұратын тұрғындарды тексерді. Сөйтіп, Сәңкібай батыр даңғылы бойында орналасқан көп қабатты тұрғын үйдің біріне барды. Есептегі тұлға шарасы өтіп жатыр, шарасы сол бойынша біз мекенжайлар тексеріп, профилактикалық жұмыс жүргізу жөнінде жұмыстар атқарайын деп тұрмын. Өзімізге абай болыңыз, бізде болған дейін адам бір болған, бірақ ол кісілер сол түзету мекемелеріне қайтып оралды. Сол себепті абайлаңыз жақсы ма? Айта кетейік, бүгінде қалада дәл осында есепте тұрған мыңға жуық жазасын өтеуші бар. Қазіргі таңда бірнеше рет құқық бұзушылық жасағаны үшін 6 тұлғаны түзеу мекемесіне қайтарылды. Яғни мерзімнен бұрын түзеу мекемесі мерзімнен бұрын босатылып шығып, алайда ол түзелмей бірнеше рет құқық бұзушылық жасағаны үшін 6 тұлғаны біз кейін қайтарып, сонымен қатар 5 тұлғаны бірнеше әкімшілік құқық бұзушылық жасағаны үшін полицияның әкімшілік қадағалауын алдық. Сонымен қатар зорлық-зомбылық жасап, полицияның есебінде тұрғандарды қадағалады. Өз міндеттерін орындамайтын ата-аналарға қатаң ескерту жасалды. Ерінен зәбір көрген нәзік жандылар заң аясында өз құқықтарын қалай қорғай алатындығы айтылды. Нәзік жандылар арыз жазу арқылы тұрмыстық зорлық-зомбылықты жауапкершілікке тартатын болса, қазіргі таңда біз полиция қызметкерлері осы 2022 жылдың 1 шілдесінен бастап анықтау дейміз, выявительный характер дейміз, құқық бұзушылық жасалды ма, сол тұлғаны анықтап жауапкершілікке тартып, оның жаңа полицияның бақылауына алады. Және яғни тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заңының 20-шы бабына сәйкес қорғау нұсқама қойылады, бір айға қадағалау алынады. Жедел профилактикалық іс-шарасы күн сайын жүргізіледі. Белгіленген мекен жайларға жауапты учаскелік полицейлер жанжалдың алдын алу үшін жұмыстанады. Аталған жұмыстар 20-ші ақпанға дейін жалғасады. Нұрболат Қуантайұлы, Досжан Жасұланов, Ақтөбе телеарнасы.